Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі үшінші дәрісімізді бастаймыз. Кибернетикалық тәсілдеме. Мақсаты – кибернетикалық тәсілдеме негіздерін үйрену. Дәріс жоспарымыз бойынша қарастыратын сұрақтарымыз. Ақпараттық жүйе құру кезіндегі кибернетикалық тәсілдеме. Ақпарат және басқару. Негізгі түсініктеріміз. Кибернетикалық тәсілдеме, басқару есептері, еліктемелік модель, агенттік модельдеу, дискреттік оқиғалық модельдеу, желік динамика, белгіленген адам тәсілі, оқиғалық әдіс, тұрақтандыру, шектеу. Енді дәрісімізге тоқталайық. Кибернетика динамикалық жүйелермен басқарумен байланысты ақпараттық үрдістерді зерделейтін табиғаттағы, қоғамдағы, тірі организмдердегі және машиналардағы басқарудың жалпы заңдары туралы ғылым. Кибернетикалық тәсілдеме кибернетика қағидаттары негізінде жекеле алғанда тікелей және кері байланыстарды анықтау, басқару үрдістерін зерделеу, жүйелер элементтерін әлдебір қара жәшіктер, яғни олардың кіретін және шығатын ақпараттығын зерттеушілерге қол жетімділігі, ал ішкі құрылғы белгісіз болу мүмкін жүйе ретінде жүйелер элементтерін қарастыру көмегімен жүйелерді зерттеу. Жүйелердің ішкі құрылымын модельдейтін танымдылық тәсілдемен өзгешелігі қара жәшік әдісінде жүйелерді сыртқы атқарымы модельденеді. Осылайша эксперимент жасаушы көзқарас тұрғысынан жүйелер құрылымы жүйелердің тәртіптік ерекшеліктері ғана имитацияланатын қара жәшікте жасырынған. Кибернетикалық тәсілдеме оған жасалатын сұрыптаулар типі бойынша ажыратылатын ақпараттық модельдерді зерттейді. Жүйелердің сыртқы әсерге жауап қату моделін, жүйелердің өзгеру динамикасын болжау, құндылықтардың берілген атқарымдарына қатынас бойынша жүйелер параметрлерін оңтайландыру, жүйені адаптивті басқару. Кибернетика мен жүйелердің жалпы теориясының ортақ мәселелері көп. Мысалы, зерттеу объектісін жүйелер түрінде елестету, жүйелерді атқарымды мен құрылымдарын зерделеу, басқару проблемаларын зерттеу және тағы басқалары. Бірақ жүйелер теорияларын өзгешелігі кибернетика зерттеу объектілерін ақпараттар тәсілдеріне бөліп көрсетілген және зерделетін басқару үрдістерін зерттеу ақпараттық тәсілдемені тәжірибеде қолданады. Адам немесе құрылғы тудыратын ақпараттық әсер арқылы жүйелердің мақсаты бағытталған тәртібін қалыптастыру, үдерісі жалпыланған түрде басқару болып түсіндіріледі. Басқарудың мұндай есептерін атауға болады. Мақсат құру есебі, тұрақтандыру есебі, бағдарламаларды орындау есебі, қадағалау есебі, оңтайландыру есебі. Кибернетикалық тәсілдеме тұрғысынан ақпараттық жүйені басқару, ақпараттарды алмасу, өңдеу және түрлендіру үдерістерінің жиынтығы ретінде қарастырылады. Кибернетикалық тәсілдеме ақпараттық жүйені ішкі жүйе арқылы сипаттайды. Яғни басқарушы жүйе, басқару объектісі және байланыс жүйесі құрамына кіретін басқарылатын жүйе ретінде қарастырады. Алдарыңызда мына екінші суретте берілген осы схемасы. Ақпараттық жүйені сипаттайтын кибернетикалық тәсілдеме. Басқарушы жүйе байланыс жүйесімен бірге басқару жүйесін құрады. Байланыс жүйесімен бойымен кіретін ақпарат берілетіндікке байланыс арнасымен бойымен басқарушы жүйеге басқару объектісін күй туралы ақпараттар берілетін кері байланыс арнасына кіреді. Басқарылатын объекті және сыртқы орта туралы ақпарат тасушы басқарушы жүйе күйінде қабылдайды. Басқарудың қандай да бір мақсаттарына сәйкес қайта өңделеді және басқарушылық әсерлер түрінде басқару объектісіне беріледі. Кері байланыс ұғымын пайдалану кибернетикалық тәсілдеменің ерекше белгісі болып саналады. Басқару жүйелері атқарымдық негізінде топтары болып мыналар саналады. Яғни шешімдер қабылдау, ақпараттарды өңдеу, ақпараттарды алмастыру. Кибернетикалық тәсілдемені жүзеге асыру үшін еліктемелік, яғни имитациялық модельдеу немесе компьютерлік модельдеу жиі пайдаланылады.
Соның ішінде еліктемелік модельге тоқталып кетейік. Яғни еліктемелік модельдеу дегеніміз имитациялық модельдеу. Яғни біз жер шарының имитациялық модель ретінде глобусты аламыз. Сол сияқты енді жүйені де сипаттап кетейік. Еліктемелік модельдеу зерделенетін жүйе, нақты жүйені жеткілікті дәлелдікпен сипаттайтын модельдеумен алмастырылатын және осы жүйе туралы ақпаратты алу мақсатында онымен эксперименттер жүргізілетін зерттеу әдісі. Модельмен эксперимент жасау еліктеме, яғни бұл нақты объект ретінде сипаттау. Еліктемелік модельдеу бұл математикалық модельдеудің жеке жағдайы. Әртүрлі себептер бойынша талдамалық модельдер әзірленбеген, я алынған модельдеуді шешу әдістері әзірленбеген объектілер сыныбы болады. Бұл жағдайда математикалық модель имитатормен немесе еліктемелік модельмен алмастырылады. Еліктемелік модель объектінің атқарымдығын жобалау, талдау және бағалау мақсаттарында компьютерде эксперимент жасау үшін пайдаланылуы мүмкін. Объектіні логикалық, математикалық сипаттайды. Еліктемелік модель объектіні атқарымдығын жобалау, яғни осыған байланысты осындай сипаттамалармен береміз. Енді келесі агенттік модельдеу. Атқарымдық динамикасы жаһандық ережелермен және заңдармен емес, керісінше осы жаһандық ережелермен заңдар топта мүшелерінің жеке белсенділердің нәтижесі болып саналатын кездегі ережелермен және заңдармен анықталады. Орталықтандырылған, яғни жүйелердің зерттеу үшін пайдаланатын еліктемелік модельдеудегі салыстырмалы жаңа бағыт. Агенттік модельдеудің мақсаты оны жекеленген белсенді объектілердің жаңа тәртіптері және оны осы объектілердің жүйедегі өзара әрекет туралы жорамалдарды сүйене отырып, жүйелердің жалпы тәртіптерінің осы жаһандық ережелері туралы түсінік алу. Агент ережелердің кейбір жиынына сәйкес шешім қабылдауы төңірегімен өзара әрекет етуі, сондай-ақ өздігінен өзгеруі мүмкін белсенділікке, автономиялық тәртіпке ие болатын кейбір мәні. Дискреттік оқиғаларды модельдеу. Бұл үзіліссіз оқиғалардың табиғатынан абстракцияланады және модельденетін жүйелердің негізгі оқиғаларын ғана қарастыру ұсынатын модельдеу тәсілдемесі. Айтып кеткендей, сонымен біз енді агентке тоқталып кеттік. Бұл дискреттік оқиғалар кезіндегі агент бұл ережелердің кейбір жиынына сәйкес шешім қабылдауды төңірегімен өзара әрекет ету, сондай-ақ өздігінен өзгеруі мүмкін белсенділікке, автономиялық тәртіпке ие болатын кейбір мән. Дискретті оқиғалық модельдеу оқиғалардың үзіліссіз табиғатына абстракцияланады және модельденетін жүйелердің негізгі оқиғаларын ғана қарастыруды ұсынатын модельдеу тәсілдемесі. Бұны Джеффри Гордон 1960 жылдары негіздеген болатын. Алдыңызда осы еліктемелік модельдеудің үш тәсілдемесі ұсынылып тұр. Жүйелік динамика зерттелетін жүйелер үшін уақыт аралығында бір параметрлердің өзге параметрлерге себептік байланыстары мен жаһандық әсерлерінің графикалық диаграммалары құрылатын, содан кейін осы диаграммалар негізінде жасалатын модель компьютерде имитацияланған модельдеу парадигмасы. Әдісті Джей Форестерн 1950 жылдары негіздеген болатын. Еліктемелік модельдер сипаттаудың екі негізгі құрамды бөліп болып көрсетуге болады. Ол жүйелердің статикалық сипаттауы және жүйелердің динамикалық сипаттауы. Алдарыңызда осының сызбасы келтірілген. Абстракциялық шкаласына байланысты еліктемелік модель тәсілімдері. Берілген қадам тәсілі мұнда жағдайларда қолданылады. Егер уақыттан өзгеру заңы интегралдық дифференциалдық теңдеулермен сипатталса, оқиға бір қалыпты бөлінген кезде және уақыттың координаталардың өзгеру қадамын таңдауға болатын кезде, белгілі бір оқиғалардың пайда болуын топшылау күрделі болған кезде, оқиға көп болғанда және олардың топтасы пайда болған кезде, қалған жағдайлар оқиғалар әдісі қолданылады. Мысалы, оқиға уақыт осьтерінде бір қалыпты бөлінбегенде және елеулі уақыт интервалдары пайда болған кезде.
Сонымен енді оқиғалық әдісіміз, яғни ерекше күйлер қағидаты. Ондағы уақыт координаталар жүйелерін күй өзгерген кезде болады. Оқиғалық әдістер кезінде уақыттың жылжу қадамының ұзындығы барынша үлкен болуы мүмкін. Электемелік модель кезінде біз айтқан болатымыз үзіліссіз, дискреттік және үзіліссіз дискреттік болып ажыратамыз. Үзіліссіз электемелік модельдердің айнымалылар үзіліссіз өзгеріп отырады. Модельдерін жүйелердің күйі уақыттың үзіліссіз функциясы ретінде өзгереді және негізінен бұл өзгеріс дифференциалдық теңдеулі жүйелермен сипатталады. Дискреттік. Электемелік модельдер айнымалылар дискретті, электемелік уақыттың белгілі бір мезетінде өзгереді. Дискреттік модельдер динамикасы кезекті оқиғаның болу мезетінен келесі оқиғаның болу мезетіне өту үдерісін көрсетеді. Өйткені нақты жүйелерде үзіліссіз және дискретті үдерістердің болу жиі түрде мүмкін емес, сондықтан да осы екі үдеріске тән уақытты жылжудың тетіктері үйлесетін үзіліссіз дискретті модельдер әзірленген болады. Жүйенің басқаруды әзірлеу кезеңдері ұсынылып отыр. Міне, мақсатты тұжырымдау, объектіні анықтау, құрылымдық синтез, модельдерді сәйкестендіру, жоспарлау, басқару синтезі, басқаруды жүзеге асыру, коррекция, яғни бейімдеу. Ақпараттық үдеріс ретіндегі басқару үдерісі. Үдерістің өту барысына туралы ақпаратты жинау, жинақтау пункттеріне ақпараттар беру және ақпараттарды өңдеу, түсетін жинақталған анықтамалы ақпараттар талдау, басқарушылық әсерді тұжырымдау болып табылады. Енді мақсат осы біз айтқандай, барлық жерде осы жүйеге қатысты мақсаттардың үш түрі ажыратылады. Яғни бұл тұрақтандыру, шектеу, экстремалдық сияқты мақсат түрі. Объектілер сыныбына тоқтайық, яғни бұл маңызды нәрсе, кәсіпорын ол туралы ақпарат сақтауы тиіс, яғни объектілер сыныбының белгілері, кәсіпорын үшін қызығушылық туғызатын объекті, қандай да бір заттардың сыныбы, санаты, типі, атау берілген ұғым, яғни зат есім түрінде. Егер нақты маңызды объект бар болса, объектілердің сыныбы бар болуы, бір маңызды нәрсе, кәсіпорын ол туралы ақпаратты сақтауы қажет. Объектілер сыныбын анықтау кезінде мынандай модельдеу кезеңдерімен сипаттаймыз. Кәсіпорында пәндік аймақты талдау, осы зат есім туралы ақпаратты анықтап аталған кәсіпорын үшін сақтау, объектілер сыныбын жекеше ат беру, объектілер сыныбының бір объектісін екіншісіне айыруға болатындай тексеру, яғни барлығы, яғни осы терминге сол бір мәнді беретіндей тексеру үшін объектілер сыныбын сипаттау. Енді объектілер сыныбын үшін қасиетін анықтаймыз, яғни мәндерінің атрибуттарын. Алдыңғы дәрістерде біз атрибут деген не екенін тоқталған болатынбыз. Енді осы объектілер сыныбының қасиеттерін айтып кетейік. Қасиет бұл ақпараттардың нақты элементі, қасиет объектілер сыныбын сипаттайды. Бұл объектілер сыныбын сапалық немесе сандық сипаттау жатады. Қасиет мына түрде көрінуі мүмкін. Сипаттамалық сөздер, сөз тіркестері, септік құрылымдар, тәуелсіздік зат есімдер және есімдік түрінде. Алдарыңызда мынандай кесте берілген объектілердің сыныбы мен қасиеті арасындағы өзгешеліктер, яғни кестеге қарап, осы кестеден толтырып жазып аларсыздар. Объектілер әрбір сыныбы үшін бірегей сәйкестендіргіштер міндетті түрде анықталуы тиіс. Яғни бірегей сәйкестендіргіш бұл объектілер сыныбының объектіні бір жақты сәйкестендіру. Бірегей сәйкестендіргіш құрамына кіретін қасиет міндетті түрде опционалдық иеге болуы тиіс. Ақпараттық ағымдар құжаттар арқылы көрсетіледі. Кез келген құжат объектілер сыныбына үміткер болып саналады. Құжатта негізінен оның аты, ресімделген жылы, күні, барлығы тұру керек. Міндетті түрде бұл құжат қайдан шығады және оның құжатқа лауазымды адамдардың жазбалары немесе қолдары барлығы қойылу керек. Ол міндетті түрдегі талап. Алдарыңызда сонымен енді біз осы негізгі құжаттар туралы сипаттамасын айттық. Енді қорытындылай келе, біз кибернетика тәсілдемес деген қайталап өтейік тағы да. Кибернетика қағидаттары негізінде жетті.